еліміздегі құрылыс нысандарының жеке сәйкестендіру нөмірі болады бұл туралы үкімет отырысында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі айтты яғни нысандарға бірыңғай кадастрлық нөмір беріледі қала құрылысы кадастр қызметінің ашықтығын жобаларды әзірлеу мен іске асырудың сәйкестігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді үкімет басшысы 2023 жылдың соңына дейін мемлекеттік қала құрылысы кадастрын толығымен енгізуді және автоматтандыруды тапсырды жүйені инвентаризациялау үлесін жыл соңына дейін жетпіс ал 2024 жылға қарай 100 пайызға жеткізу қажеттігін айтты қала құрылысы сараптамасы шаһарларда бейберекет және сапасыз құрылыстарды тоқтатуға да бағытталған мемлекет басшысының жолдауында халық пен бизнеске жер учаскелері мен инженерлік схемалар туралы ашыға ақпарат беру қажеттілігі туралы айтылған болатын сол үшін бүкіл ел аумағы бойынша бірыңғай қала құрылысы кадастрымен сараптамасы енгізіліп жатыр жер учаскелері мен инфрақұрылым желілерінің интерактивті картасы дайындалуда ол тұрғындар мен кәсіпорындарға инженерлік және коммуналдық нысандарға жедел қосылуға мүмкіндік береді